Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы, студияда Алиса Манова. Рекет телеарнасы сіздерге 3-ші тамызға арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Бүгін ақшта ұлттық күлкі апталығы, тамыздың алғашқы толық аптасы күлкі апталығы деп жарияланған. Сондай-ақ бүгін қолөнер шеберлерінің күні. Литваның Друкинский қаласының орталық алаңында суретшілер мен қолөнер шеберлері өздерінің жұмыстарын сатады. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Взрывная блондинка» фильмі. Барша әлемнің сүйікті әртісі Шарлин Терон басты рөлді сомдаған фильм жасырын агенттің рөлін сомдайды. Ол өз кәсібінің мықты меңгерген маман және хас сұлулардың бірі. Кезекті тапсырманы орындау үшін агент Берлинге аттанады. Я выбрала этот путь. И однажды я заплачу за него жизнью. Но не сегодня. Лоррейн Броутон. Высококлассный мастер шпионажа и рукопашного боя. Вчера был убит агент Гаску. Ты его знала? Здоровались пару раз. Выясни, кто охотится на наших оперативников. И никому не доверяй. Ваш связной Дэвид Персиваль. Приветствую в Берлине. Я Дэвид. Не стреляй. Я туфлю принес. Меня заказали, как только я вышла из самолета. Такого в моем плане не было. Но было в моем. Я потерял цель. Что ты знаешь о женщине, которая за мной следит? Похоже, тебя надо спасать. Вы связались с французским агентом? Разумеется. Часы тикают, и все, с кем ты сближаешься, погибают. Меня кто-то подставляет. Кто-то из наших. Есть лишь один выход. Пуля. Господи, кажется, я влюбился. Очень зря. Назарларыңызға 3-ші тамызға арналған ауарай мәліметін ұсынамыз. Мартөк ауданда ауарай 29 градусқа дейін жылыйды, күн ашық болады. Алғада жауын жашын болмайды, сынапағанасы 29 градусқа дейін жылыйды. Хырымтау ауданда күн 28 градусқа дейін жылыйды, күн бұлтты болады. Бадамшада сынапағанасы 27 градусты көрсетеді, күн бұлтты болады. Және Шалқар ауданда сынапағанасы 31 градусты көрсетеді, күн ашық болады. Рекетелі арнасы орай қандай болмасын, сіздерге көтерінгі көңіл күйтілейді. Студияда болған Алиса Аманова, келесі жүздескенше.